Көкеміздің баласы Алтынбек шабандоз тастады ағайын, мына 150 мың теңге салым. Болмайды. Енді төрешіге қарап тұрмыз. Екі, 150 мың теңге бәрі боласыздар, 150 мың теңгені келіп боласыздар ағайын. Жоғарғы мәреге Жаушықұм елді мекені, кешегі көзден кетсе де көңілден кетпеген Қойшы ақсақалдың Томпақ торы есімді атыменен Азамат Нұрдәулет Мырзалардың баптауындағы сәйгүлік. Жоғарғы мәреге Әшір қажы көкеміздің баласы Тастай шабандоз тастады. Осы көпшілікке жұғысты болсын. Ниеттерің қабыл болсын. Не қыламыз? Екі. Салымды болсын. Жығылмай, аман-есен тарқай берсін Құдай қаласа. Рахмет көке, рахмет. Сәл енді. Міне жоғарғы мәреге Шайхан қажы көкеміздің Спартак есімді атыменен Ғалымжан шабандоз тастады. Төменгі мәреге Шағалалы Шардара ауданының құрметті азаматы, кереметтей сәйгүліктердің егесі Қаблан ағамыздың Нөлін торы есімді атыменен Баруын Олжастың баптауындағы сәйгүлік. Төменгі мәреге Оразалы Палуан ағамыздың баласы Ағабек шабандоз тастады. Жоғарғы мәреге Қазақстан Республикасының құрметті азаматы Шайхан қажы көкеміздің Спартак есімді берсең болады. Мәреге туралай берсең болады. Арман шабандоз, Құлмахамбет қажы ақсақалдың тұлпары Ақжол атты. Төменгі мәреге Бірлік елді мекені Қазыналы қария Сәлік қажы ақсақалдың Ақтанау есімді атыменен Ералының Бегалының баптауындағы сәйгүлік. Баруын Бақтияр бауырымыздың баласы Мадияр. Жайлар абайла. Кереметтей сәйгүліктердің егесі Айтулы Атбегі Қадалбай қажы ақсақалдың баласы Шене Мұхтар ағамыздың Блатной торы есімді атыменен Баруын Ақбай атаның немересі Жорабек шабандоз тастады. Мінекей ағайын, бәрекелді, тамаша. Мына ауданының тумасы, кәсіпкер іскер азамат, кереметтей сәйгүліктердің егесі Әлішер мырзаның Фатих есімді атыменен жоғарғы мәреге Жақып қажы көкеміздің баласы Ғалымжан Мырзабаев шабандоз тастады ағайын. Микрофонды қосып беріп отырыңыздар да келген кісілерге, жігіттер. Микрофонды қосып беріңіздер. Аты кім еді? Еламан ба еді? Қошқардың баласы Нұрғиса шабандоз тастады ағайын. Жоғарғы мәреге Қазыналы Дәулет балуанның кластас жолдастарына бір автомашина салымдар келіп түскен қадірменді ағайын. Баруын Әшір қажы көкеміздің баласы Шәріпбай қажы атаның немересі Тастай шабандоз тастады ағайын. Аттың аты Елік торы. Әй бәрекелді. Қазыналы қария кереметтей сәйгүліктердің егесі, кереметтей сәйгүліктердің егесі Қоссайт елді мекені Айтулы Атбек ардақты ел ағасы Шайманов Нұрлан ағамыздың атыменен аттың аты Бес қасқа Олжастың баптауындағы сәйгүлік. Өзбекстан Қазақстанға берген белгілі Қарамырза көкеміздің баласы той тойшыларға бір болған шапалақ. Бәрекелді. Көкпар ауысады. Апара бер. Қошқар палуан көкеміздің баласы Мақтарал ауданы Нұршылығы дейді ағайын мұны. Қанай Берекет ақсақалдың тұлпары, аттың аты 10 миллион. Жайлауларға байлаңыздар мұны. Қадіріңді білетін қайда ағайын, сәйгүлігі сақадай тойға дайын, қарапайым бірі жарасатта бол. Әй, ду қол шапалақ! Мына киелі Түркістаннан келген Айтулы Атбегі, кәсіпкер іскер азамат, футболист Мақсат мырзаның атыменен аттың аты Асыл Күрең, Пектаның баптауындағы сәйгүлік. Жоғарғы мәреге Орта Азияға берген Асан атаның баласы Есім шабандоз тастады. Мінекей ағайын. Тақымдары мықты болып, Құдай қаласа, салым болып, баршамыз қуанып қайтуға нәсіп етсін. Дәурен, дәулет, құтты болсын тойлар, Құдай қаласа, баршамыз осындай той жұмысты болсын. Бекбек Қалдыбай мырзадан 600 мың теңге салымдар келіп түсіп жатыр. Рахмет, тойда қайтсын. Қызылқұм елді мекені Айтулы Атбегі Мейрамбек мырзаның парламент есімді атыменен баруын Қалабай көкеміздің баласы Нарбек шабандоз тастады ағайын. 150 мың теңге салым бере беріңіздер мына. Енді 9 аталады жігіттер. Тастады мінекей ағайын. Төменгі мәреге Қызылқұм елді мекенінде 3 жуас адам болса, соның біреуі біздің Ыбырай қажы көкеміз мына. Алланың нұры жаусын ағайын. Ендігі алғыс хат міне, алғыс хат. Ұлттық құндылыққа жанашырлық танытып жүргеніңіз үшін алғыс білдіремін. Көкпарды әлемдік деңгейге көтеру жолындағы атқарған істеріңіз алдағы уақытта да жалғасын тауып, кәсіби шеберлігіңіз шыңдала береді деп сенемін. Зор денсаулық, табысты еңбек, бақ береке тілеймін. Ізгі ниетпен Жаушқұм ауылдық округі әкімі Нұрсейітов бауырымыз. Бәрекелді, міне Дәулетке арнайы ауыл әкімінің атынан алғыс хат, тоғыз шапалақпен табыстаймыз. Дәулетжан міне, Ыбырай көке құтты бола берсін, ниеттер қабыл, мұраттар асыл болсын. Алла қаласа міне ат жалын тартып атқа мінген балдарымыз осы елдің көк туын жоғары көтеретін батыр азаматтар болсын дегіміз келеді. Дәулет бауырымыздың асқар Алатау әкесі Ыбырай қажы көкемізге арнайы иығына шапан кигізіп жатыр. Доғал шапалақтап қоямыз ағайын. Ел танып беріп жүріп дегені. Доғал шапалақ ағайын. Жоғарғы мәреге қазыналы қария, Сүткен терді мекені деген ақсақалдың жаңа атыменен, аттың аты Байкүрең. Тәңір палуан көкеміздің баласы Алтынбек шабандоз тастады мінекей ағайын. Өгіз бастаған 9, 2 өгіз жексерге беріп жібере беріңіздер болды. Көкпар болса да бүкіл облысымызда стройматериалмен қамтамасыз етіп жатқан Нұрмақыз Абзал мырзаның Жайран есімді атыменен баруын Әділет шабандоз тастады мінекей ағайын. 9 қой бере беріңіздер мұны. Қазыналы қария Әбутәліп қажы ақсақалдың Экран қасқа есімді атыменен Сәдібек атаның баласы Мекеш шабандоз тастады мінекей ағайын. Жоғарғы мәреге Маяқұм елді мекені Қазыналы қария Серікбай ақсақалдың Саршаян есімді атыменен Отырар ауданы Көксарай елді мекені Абай шабандоз тастады ардақты ағайын. Міне доғал шапалақ шабандозға ағайын. Бәрекелді, міне 150 мың теңге салып, мұратына жетпесін, аманда болсын, мал басың еш жамандық болмасын, шөрлеген үйінде балаларың көп болсын, көргенің шаттық сол той болсын, бергенде батам сол болсын, құлқалы қуаттың қуатын берсін, әлхамдулилланың берекесін берсін. Дәулет бауырымыздың үйіндегі келіннің етегіне осы көпшіліктің батасы қабыл болып, Алла қошқардай қошқардай егіз ұл берсін. Әумин. Аллаху акбар. Талмасын, ниетің қабыл болсын, мұратың асыл болсын. Айдосжан, Құда қаласа келіннің етегіне өрет қошқардай ұл берсін, Алла қабыл етсін. Осынша мыңдаған халықтың саған назар алып, Құда қаласа келесі жылы жақсы екі перзентті болайын. Мына той саған жұғысты болсын.